2007 жылы алғаш рет Маңғыстауда өткен шара бұйыл 6-шы мәрте ұйымдастырылды. Басты мақсат – өнерді насихаттау, дарынды қабілетті мамандарды анықтап, шеберлігін артыру, отандық қуыршақ өнерін дамыту. Ал фестиваль аясында өтетін байқауға барлығы 17 өтінім келген, олардың арасынан Өзбекстан, Қырғызстан, Грузия, Түркия, Оңтүстік Корея елінен келген қуыршақ театрлары іріктелді. Әділқазылар тобы жеңімпаздарды 4 негізгі бағыт бойынша анықтамақ. Әділқазылар спектакльдерді көргеннен кейін үлкен талқылаулар болады. Бұл жерде спектакльдердің ең бастысы режиссурасына, таңдалған материалына, актерлік шеберлігіне, сценографияға, қуыршақтың жасалуына, сол қуыршақтарды актерлердің жүргізуіне, осының бәріне үлкен мән беріледі. Тіпті таңдалған музыкасына дейін. Сол, яғни спектакльдің барлық жұмысы, барлық компоненттері жан-жақты қарастырылады. Және осыған қарап әрине бағада беріледі. Бүгінгі халықаралық ортеке қуыршақ театрлары фестиваліне өзіміздің Шымкенттің жергілікті жазушысы Қожабек Исаевтің «Саяхатшы тасбақа» атты камералық қойылымын алып келіп отырмыз. Бұл фестивальдің негізгі мақсаты қуыршақ театрларының дамуына, қуыршақ театрларының жаңа бағытта форматын табуға және ең бастысы біздің болашақ өрендеріміз, біздің балаларымызға тәрбиелі, мағыналы және көркемдік деңгейі жоғары қойылымдарды ұсыну болып табылады. Қымбат көрермен жалғастырайық. Биыл көрнекті қоғам қайраткері Темірбек Қараұлы Жүргеновтің туғанына 125 жыл. Осыған орай күні кеше Алжир музейінде қазақ руханиятының жарық жұлдызы атты дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Мемориалдық музей кешенінде оқушыларға экскурсия өткізіліп, ескерткіш тақтаға гүл шоқтары қойылды. Шараға еліміздің мәдениет қайраткерлері, зиялы қауым өкілдері мен ұстаздар қатысты. Аса көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері Темірбек Жүргеновтың 125 жылдығына орай Қызылорда облыстық мәдениет және спорт басқармасының қолдауымен және Қызылорда облыстық тарихи-өлкетану музейі және Алжир осы мемлекеттік музеймен бірлескен қазақ руханиятының жарқ жұлдызы атты телеэкспедиция және дөңгелек стол ұйымдастырылып отыр. Және сонымен бірге осы Темірбек Жүргеновтың өзінің ұрпақтары және келіні осы біздің дөңгелек столымызға қатысып отыр. Бұл енді ең бірінші алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Жалпы енді Қызылорда облыстық тарихи-өлкетану музейінде осы Темірбек Жүргеновтың 125 жылдығына орай үлкен көрме ұйымдастырылды. Ол жыл бойы осы үлкен насихатталады аудан көлемінде және де басқа да облыстарға осы Алжир музейіне де қоюға үлкен мүмкіндіктеріміз бар.